Иә, жеңімпаздың көлігі. Сонда бүгін бола ма? Бүгін не болады? Ах, сен не білуші едің, Фердинанд. Жүк көлігі келді. Демек, Матадор бұқа таңдайды. Ал ол кімді таңдайды? Әрине, менің әкемді. Ал мүйізім өскенде менің кезегім келеді. Әлемдегі ең айбынды бұқаны, мына мені, ұлы Валентені көру үшін бүкіл Испаниядан халық ағылады. Мен Матадорды жеңем. Адам бұқаға қарсы. Жақсы бола ма? Жоқ. Керемет бола ма? Әрине, халық мені чемпион деп атап кетеді. Сосын қалған өмірімді патшадай өткізем. Армандай бер, Валенте. Бірақ ол мені таңдайды. Жеңіс күлкісін де баяғыда дайындап қойғам. Ей, Матадор осында. Қайда? Қайда? О, жоқ. Ішім ауырып кетті. Опа! Мұнда Матадор жоқ, Гуапо. Не? Әлжуаз неме? Оны ұмыт, Гуапо. Ол мені таңдайды. Мен ең жылдам әрі айбындымын. Ха! Ха! Жылдам болғаным сонша, желдей жүйткеймін. Тыңда. Иә? Сені ешқашан таңдамайды. Неге екенін білесің бе? Неге? Оу! Өйткені сен қу сүйексің, ақымақ. О! Бәрі жақсы ма? Көмегің керек емес, жарым емес. Мен күштімін, абайла. Оу, ол не тағы, Фердинанд? Ештеңе. Ештеңе. Ей, жігіттер, сендер төбелеспейсіңдер ме? Жоқ, мынау қызығырақ сияқты. Мынаған қараңдаршы. Матадор бұқа таңдауға келді десек, мынау қайдағы гүлді қорғап әлек. Тоқтат, Валиенте. Тоқтатып көр. Шайқас, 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 шайқас.